Енесе егер де баласын қызғанып, егер де аял менен жатқырып айтқан болса, бұл жерде сепарация деген тема бар да. Сепарация деген емес, ажырау ғой, бөліну деген сөз. Мысалы, бізден көзге көрініп тұрған бөліну бар. Бұл бізден сыртқы бөліну. Мысалы, мен төрей тұрған болсам, демек балам менің ішімнен шықты. Бұл менің бірінші биологиялық бөлінуі да. Мен кіндік үзілді менден. Мен аны қабыл алам, ал демек менің балам мал өзінше адам. Ал ошол кезде ішкі жан дүниелік бөлінуі бар. Психологиялық бөліну бұл биологиялық бөлінуге қарағанда көрек маңызды. Мысалы, психологиялық тараптан бөлінбегендер сыртта жүре береді, бірақ жан дүниесі бір, ақылы бір да. Егер де баласы ауырса, ене қоса ауырайды. А жол болса, баласы бір нәрсе болса, енесі аны сезіп тұрады. Себебі ал психологиялық тараптан үзілбеген, бөлінбеген. Баласы өзі адам екенін сезбейді, жол болса енесі өзінше жалғыз адам екенін сезбейді. Бұл психологиялық тараптан байланған енелер бар да. Жолдасты таңдаған кезде шын эле мындай сепарация болған ба? Ал бөлінген менесінен өз алдынша жашоо кылып кеткенге мүмкүнчүлүгү барбы деп ошону анализдөө керек. Эмне үчүн биз үч жолу жолукканга мүмкүнчүлүк бар бизде? Так ошол сүттөн чыкканбы же чыга элекпи ошону анализдөө үчүн.